Алматыда қазақ тілі интеграцияланған мультимедиялық жүйелер шығаратын жаңа зауыт ашылды. Жаңа өндірісті іске қосу туралы мемлекет басшысы жолдауда айтып тапсырма берген болатын. Қазақстан Мобилити Инжиниринг Алматының индустриалды аймағында орналасқан. Кәсіпорын 100 000 шаршы метр аумақта автокөлік бөлшектерін шығаратын ірі технопарктың құрамына кіреді. Жоба өндірісті локализациялауға және қазақстандық автоөнеркәсіпті қолдауға бағытталған. Кластер аумағында 90-нан астам маман жұмыс істейді.